Алматы облысы Бекен Римова атындағы драма театрының жаңа ғимаратының құрылысы басталды. Өнер ордасы Талдықорғанның жаңа салынып жатқан оңтүстік батыс аймағынан бой көтермек. Жер телімі 2 гектардан асады. Ал сәулетті ғимараттың жалпы көлемі 11 мың шаршы метрге жуық. Құрылысқа жұмсалатын қаражат 4 миллиард теңгеге жақын. Көрермендер залы 510 адамға шақталған. Жаңа театрға заманауи техникалар алынбақ. Жарық түсіру мен дыбыстық жағдайлардың бәрі ескеріледі. Сөйтіп өнерсүйер қауымның мәдениетті демалуына барлық жағдай жасалады. Жаңа құрылыстың басталуына арналған салтанатты жиынға мәдениет қайраткерлері мен театр ұжымы қатысып, жетісулықтардың тілегі жазылған арнайы капсуланы оның іргетасына салды. Өзімнің замандастарымды, іні қарындастарымды театрдың ұжымын шын мәнінде осы бір ұлы шарамен құттықтағым келеді. Өйткені бұл театр Жетісу өңіріндегі шоқтығы бұйық үлкен руханияттың мешіті болатынына менің ешқандай күмәнім жоқ. Егемендігіміздің 25 жылдық тойына жасалған сый бұл, құрмет деп біз солай қабылдап жатырмыз. Бүткіл халқымызға жасалған, өнерге жасалған, мәдениетке жасалған бұл сый деп жатырмыз енді.